Экспо 2017 халықаралық көрмесінің ашылу салтанатын күллі Қазақстан мен жарты әлем тікелей эфирде тамашалады. Тарихымыздағы аса ауқымды жобаға 400 миллиард теңге жұмсалған. Заманауи технология мүмкіндіктері, ерекше қойылым, Астана түнін жап-жарық еткен отшашу. Экспо беташары тағы несімен есте қалды? Қазақ жұрты тағатсыздана күткен көркі көз тартар Экспо қалашығында көрменің беташары ұлы тойға ұласты. Экспоның ресми ашылу салтанатына 19 мемлекет басшысы келген. 5 жыл қамданған Астана Экспо 2017 танымалдығы жағынан ең ауқымды оқиға санатында мұнда тек ғалымдар мен мемлекет басшылары ғана емес, әлемнің түкпір-түкпірінен туристер ағылмақ. Экспо 2017 кешенінде 155 мемлекет пен 22 халықаралық ұйымның павильондары жайғасқан. 3 айдың ішінде маңызды шараны тамашалауға 5 миллион адам келеді деп күтілуде. Театрландырылған қойылым мен инновациялық шоуы ғарыш, күн, жел және судан алынатын жасыл энергияның маңыздылығын паш етті. Ұйымдастырушылар Экспоға 400 миллиард теңгенің текке кетпегенін осылай аңғартқандай. Баршаңызды шын жүрегімнен құттықтаймын. Біз Экспо көрмесін ТМД және Шығыс Еуропа елдері арасында тұңғыш рет өткізгелі отырмыз. Сөйтіп қазақ елінің ордасы айтулы көрмені өткізген әлемдегі 35 қана қаланың қатарына қосылды. Сонымен қатар Астанада Қазақстан президенті жүлдесіне бәйге түрлерінен Экспо кубогы өтті. Ел өңірлері мен бірнеше мемлекеттен 150 сәйгүлік бақсынады. Тұлпарлар құнан бәйге, топ бәйге, жорға жарыс, аламан бәйге түрлерінен сайысты. Доданың жалпы жүлде қоры 63 миллион теңге. 25 шақырымдық аламан бәйгенің бас жүлдесін атыраулық Желғанат атты жүйрі иеленіп, иесі 10 миллион теңге қанжығалады. Серік Ноянбайұлы, Ревью жаңалықтары.